12 жасқа толған балаларға арналған. Баршаңызға ассалому алейкум, құрметті Маңғыстау телеарнасының көрермендері, назарларыңызды әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Рамазан Мұратбекұлы. Құрметті ұстаздар мен студенттер, бүгін 17 қараша бүкіл әлемдік студенттер күні. Шын жүректен барша студенттерімізді құттықтаймыз. Шынымен де студенттік өмір қызықты да көңілді өтетіні анық. Қиын сәттері де болады, бірақ та білім нәрін сусындатып мектеп қабырғасынан келгеннен кейін студенттеріміздің ересек өмірі басталады. Ал енді бүгінгі студиямызға келген қонақтарымызбен таныс болайық. Есенов университеті компьютерлік ғылымдар кафедрасының аға оқытушысы, студенттердің жетекшісі Жылқышбаева Гүлназ Сейтбекқызы, және де есептеуіш техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету мамандығының 4-ші курс студенті Өтебай Оралбай. Қош келдіңіздер, ал енді бүгін мереке, мереке құтты болсын. Мерекелік көңіл күйіміз қалай? Керемет, бүгінгі көңіл күй керемет. Бүгінгі мереке болғандықтан бүткіл Қазақстан студенттерді бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Болашақта мамандар болуға тілектеспіз. Бәрекелді. Ал енді жалпы студенттер күні алғаш болып 1946 жылы 17 қарашада дүниежүзілік студенттер конгресінде өтті. Прага қаласында ұйымдастырылған шара патриот студенттерге арналған. Яғни чехтардан бастау алған айтулы күнді ойын тойсыз, көңілді кешсіз өткізбейтін болған. Бүкіл әлемдік студенттер конгресінде халықаралық студенттер күні белгіленіп, қаншама жыл өтсе де осы күнге дейін қазір әлемнің түпкір-түпкірінде сән салтанатымен аталып өткізіліп келеді. Ал енді бүгінгі мереке, Өтебай Оралбай, көңіл күйіңіз қалай? Қарсы. Бүгін сіздердің мерекелеріңіз, мерекеңіз құтты болсын. Ал енді сіздермен жақын танысып өтейік. Есенов университеті бүгін мерекелік көңіл күй, студенттеріміз тойлап жатыр ма? Ашық айтып кетсек. Бүгінгі сұхбатымызға шақырғаныңызға рахмет. Сұрақтарыңызға келетін болсақ, бүгін Есенов университетімізде үлкен студенттермен ұйымдастырумен шара өткізіліп жатыр. Біздің ғылыми технология факультетінде компьютерлік және ғылыми кафедрасының біз компьютерлік инжиниринг және есептеуіш техника білім бағдарламасы бойынша студенттерді дайындаймыз IT саласында. Бүгін студенттердің ұйымдастырумен үлкен шара болып жатыр. Яғни осы біздің мамандығымыз бойынша қазіргіңде қанша студент білім алады? Біздің IT саласында 600 жуық мамандық студенттер білім алып жатыр, магистранттар оқып жатыр. IT саласында бізде тек қана Маңғыстау облысының студенттері ғана емес, бүткіл Қазақстан бойынша келіп жатқан, оқып жатқан студенттеріміз бар. Біздің Есенов университетімізде 4 жатақхана бар, жатақханамызда 1,5 жуық орын бар. Осы биыл білім және ғылым министрінің қатысуымен жаңа жатақханамыздың ашылуы болды. Сонымен қатар біздің Есенов университетімізде спорт комплекс бар, спорт комплексте бізде бассейндер бар, және студенттеріміз жаңағы қалаған бағыт бойынша өзінің спорттық шахматқа және теннистерге қатысуға жаңағы сондай мүмкіндіктері бар. Яғни студенттерімізге кез келген салада көңіл көтеру болсын, спорттық шара болсын, тек қана біліммен бас ауыртпай емін еркін демалуына керемет мүмкіндіктеріміз бар. Ал енді құрметті телекөрермендер, біздің студиямызда қонақтарымен таныс болдық. Келген қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз болса, сауалдарыңыз болса, тілектеріңіз болса, төмендегі телефон номер арқылы қоңырау шалып, немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Ал енді өзіңізбен жақын танысып өтейік. Күні кеше республикалық конкурстан орын алып келдіңіз, сол жөнінде айта кетсек. Саламатсызба, мен атым Өтебай Оралбай, мен 4-ші курста, Есенов университетінде 4-ші курста оқимын. Есептеуіш техника және бағдарламалық қамтамасыз ету мамандығынан. Мен мына айында Huawei ICT Competition олимпиада қатыстым.
үшінші қарашада отборочны болған, мен оны онлайн тапсырып, мені Алматыға республиканский жарыс қалды, иә? Иә. Ол 11-ші қарашада Аль-Фараби университетінде өтті. Мен компьютинг трекінен бірінші орын алдым. Енді мен бұйырса Бахрейнде келесі этапта Қазақстанды көрсетемін. Қазақстанның атынан келесі әлемдік жарысқа осы Оралбай қатысады. Оралбай қатысады. Қосқым келіп тұрғаны, біздің Есенов университетімізде IT саласындағы жаңағы Cisco және Huawei ИКТ академиясы жұмыс жасауда. Бұл студенттеріміз, білікті студенттеріміз таланты, Huawei компаниясы жаңағы қолдау көрсетіп, осындай шараларды жыл сайын өткізілуде. Біздің студенттеріміз сол шараларға, конкурсқа қатысып, өз біліктерін көрсете алады. Бұл конкурстың бәрі ағылшын тілінде өтеді. Осы біздің студент биыл сол конкурсқа қатысып, финалға шығып, националдық жаңағы Алматы қаласындағы Қазақ ұлттық Аль-Фараби атындағы университетінің базасында конкурсқа барып, және ең жоғары компетенция саласындағы ең жоғары бал алып, келесі енді біздің Қазақстанды Бахрейнді қатысады. Бәрекелді. Иә, сонымен қатар біздің университетімізде осы жаңағы бағдарламалық клубы жұмыс жасауда. Ол жерде жоғары курстың студенттері өздерінің бағыт бойынша, өздерінің жаңағы тәжірибемен алмасып, төменгі курстардың студенттерімен білікті жаңағы тәжірибемен бөлісіп, сондай Python бағдарламасы бойынша, C++ және Java бағдарламасы бойынша тәжірибемен бөліседі. Бұл біздің бағдарламалық клубы жыл сайын студенттер өздері өзгертуде. Енді биыл бұл клубтың жаңа жетекшісі осы Утиба Оралбай. Бүткіл жаңағы студенттерді өздерінің жаңағы клубтарын ұйымдастырып, төменгі курстарын студенттерін шақыруда. Яғни клубтың жетекшісі Оралбай, ал осы студенттердің сіз жетекшісі боласыз, иә? Ал енді осы кеше өткен жарыста қанша студент болды? Әр өңірден қатысты ғой, яғни. Қазақстанның түкпір-түкпірінен қанша студент қатысып, соның ішінен жеңімпаз болдық. Бұл National Final Алматыда өткен. Ода 100-ден астам студент қатысты. Мен трекімнен 20-дай адам болған. Яғни 100-ге жуық студенттің арасынан бірінші орын сізге бұйырды. Бәрекелді, ал енді осы студенттерімізді айтып кетіп жатырмыз. Жалпы қазіргі таңда осы салада қызмет етіп келе жатырғаныңызда қанша жыл болды студенттермен жұмыс жасап? Мен өзім 15 жылдай білім саласында жұмыс жасап келудемін. Осы 15-ші жылға дейін мен Алматы қаласында университетінде жұмыс жасап келдім. 15-ші жылда осы Ақтау қаласында Есенов университетінде жас маман боп жұмысқа шақырылдым. Яғни 2015-тен бері осы уақытқа дейін осы Есенов университетінде студенттермен жұмыс жасап келесіз. Бәрекелді, ал енді қазіргі студенттеріміздің қарқыны қалай десек болады? Білімге деген құштарлығы? Өте жоғары. Біздің Есенов университетімізде жаңағы студенттер жыл сайын конкурсқа қатысады. Тек қана осындай жаңағы конкурстан басқа бізде Есенов университетінде кәсіпкерлік орталығы жұмыс жасауда. Ол жерде стартап жобалардың біздің жастарымыз проекттерін жаңағы белсенді көрсетіп дамытуда. Бұнда жаңағы жыл сайын студенттер қатысады. Біздің университетімізде жобалар идея атты жаңағы конкурс өткізілуде. Бұнда студенттер жобалармен қатысып, қаржы бөлінеді біздің университетімізде. Биыл енді студенттеріміз 5 миллиондай теңгедей жаңағы ұтып алды.
сондай қызықты-қызықты конкурстар және белсенді конкурстар өткізуде. Яғни неше түрлі конкурс, неше түрлі шаралар өтіп тұрады біздің университетімізде. Бәрекелді, ал енді осы Оралбай жарысқа қатыстыңыз, жеңімпаз атандыңыз. Бұған дейінде жетістіктер болды ма бізде? Мен бұрынғы жылы болды. Huawei ICT Competition деді қатыстым. Қайтадан Computing Track-тен бірінші орын алдым. Бірақ бұл жылы мен тірігімнен адам көп болмағандықтан басқа тірікпен қосып, үшінші орын ба бір тасында шықты. Тағы Есенов университетінде олимпиада өткен программированиеден. Одан да бірінші орын алдым. Мектепте оқығанда 11-ші класта информатика пәнінен олимпиадаға қатыстым, қалада бірінші орын алдым, және облыстан үшінші орын алдым. Бәрекелді. Ал енді осы университетке түсер алдында мектеп қабырғасында білім алдық. Мектепте оқыдық, дипломымызды алып, осы университетке келдік. Сол мектеп қабырғасында осындай компьютер саласына деген қызығушылық болды ма? Иә. Мен программированиемен тек 11-ші кластан бастап айналысын бастадым, бірақ компьютермен қызығушым кішкентай болғаннан көп болған. Яғни ең сүйікті мамандығыңыз информатика десе қателеспейміз, иә? Бәрекелді. Ал енді толықтырып кетейін. Жаңағы біздің Есенов университетімізде жаңағы конкурс бойынша, енді жаңа Оралбай айтқандай, әр саласында бізде олимпиадалар өткізіледі. Сонда әр студент, тек қана студенттер емес, бүткіл Қазақстан бойынша мектептер, қазіргі 11-ші класстағы мектептер де олимпиадаға қатыса алады. Әр бағытта бізде физика, математика және жаңағы информатика саласында осындай олимпиадалар өткізілуде. Оралбай тек қана Huawei Computation-дан емес, өзінің мамандық бойынша бағдарламалық тіл Python бағдарламасында да осы бірінші орны ие болған. Бәрекелді. Ал енді жалпы өзіңізде студент болдыңыз. Қанша жыл уақыт өтті университет аяқтағаныңызға? 20 жыл болды. 20 жыл уақыт өтті. Еске алатын қызықты жағдайлар өте көп. Ал енді сөзімізді бөлейік, біздің эфирімізге қоңырау шалып жатырған көрермендеріміз бар. Қайырлы күн. Здравствуйте. Айта беріңіз, тікелей эфирдесіз. Я хотел задать вопрос. Я смотрю пятня студента Уралбая и хотел бы узнать. Байланыстасыз. Да, я хотел бы узнать вообще, как интересно, как вы вообще достигли такого успеха, как вы смогли победить в конкурсе на республиканском уровне, и как вы это достигли, какие у вас планы в будущем, и что вы можете посоветовать вообще студентам, что учить, как достичь таких же успехов, как вы, и представлять Казахстан в будущем. Көп рахмет. Ал енді сұрақты түсіндік, орыс тілінде бізге сұрақ қойып жатыр екен көрермендеріміз. Бұл көрермендеріміздің сұрағы, бұл дәрежеге қалай жеттік, алдағы жоспар қалай, дайындық қалай деген секілді сұрақтарын қойып жатыр. Айтарымыз болса. Соревнование, которым я участвовал в третьей компьютинг. Қазақша жеткіземіз ба? Немесе апайымыз толықтырып берсе болады. Жаңағы Оралбайымыз осындай Huawei Computation-да бізде ақпараттық технология академиясы бар біздің Есенов университетінің базасында. Бұнда жаңағы студенттер тіркеліп, сол базасында тесттерге дайындалып, бұл тесттер бәрі ағылшынша, бұл академияның ішінде бізде материалдың бәрі толықта, студенттері сабақтың тыс барысында сол материалға дайындалып, сол конкурсқа дайындалады. Тағда қосқан келгенім, ол тек қана енді студенттер сабақтың барысында да дайындалады. Лабораторлық жұмыс, практикалық жұмысында осындай жаңағы дайындықтан өтеді.
Бәрекелді, көп рахмет. Енді көрерменнің сұрағына толықтай жауап бердік деп ойлаймыз. Енді өзіміздің әңгімеге көшейік. Жаңа ғана айтып жатырдыңыз. 20 жыл бұрын студент болдыңыз. Сізде осы студенттеріміз сияқты білім алдыңыз. Ол кезде қалай еді? Еске түсірейік. Бүгін студенттер күні ғой. Қай жақта білім алдық? Мен өзім ақпараттық жүйелер мамандығының бітірдім. Алматы қаласында Тынышбаев атындағы Көлік академиясында түлегімін. Сол академияда жаңағы 14-ші жылда магистр атандым. Біздің студенттік өмір өте қызықты болды. Көбінесе енді кітапханада өткіздік деп айтуға болады. Енді қазіргі таңдамен салыстырсақ, қазіргі жаңағы студенттеріміз IT саласындағы бағытта жаңағы компьютер жағынан өте әлеуметтік желіге. Иә, өте көп. Ал бұрынғы салыстырсақ, біз көбінесе кітап оқып, кітапханадан шықпайтынбыз. Бәрекелді. Ал енді қазіргі таңда әлеуметтік желі дамыды. Facebook бар, Instagram бар, YouTube арқылы көптеген жастарымыз табыс тапқысы келеді. Сол себептен әлеуметтік желі заманның ағымына сай осы мамандыққа келіп жатқан студенттеріміз көп. Иә, сіздің толықтырым келгені, қазіргі таңда қарап отсақ, біздің жаңағы Есенов университетімізде жаңағы академиялық ұтқырлық мамандық жаңағы дайындайтын студенттерді бар. Академиялық ұтқырлық бойынша біздің студенттеріміз бүкіл тек қана Қазақстанда емес, шетелдегі бір семестрге оқуға баруға мүмкіндіктері бар. Енді алдыңызда отырған Оралбайда осы алдыңғы семестрде Алматы қаласында Туран университетінде сол ұтқырлық академиясында білім алып келген. Қазіргі таңда Германияда бізде оқып жатқан студенттер бар. Айнхальт қаласында спорттық жаңағы киберспорт саласында бізде Қонақбай Данияр деген әлем чемпионаты атанды. Қазіргі таңда бұл студенттеріміз жаңағы жарыста Дубайда. Шетелде яғни, иә? Бәрекелді. Ал енді осы біздің университетімізде студенттеріміздің арасында тек қана қазақ тілді бауырларымыз ба, әлде шетел азаматтары студенттеріміз білім алады ма? Алады. Әрине, біздің жатақханамызда жаңағы шетел азаматтары да бар. Біздің жаңағы компьютер инжиниринг, компьютер ғылыми кафедрасында тек қана қазақша, тек қана орысша топтар емес, ағылшын тіл топтарымыз бар. Бұл жерде шетелден келген азаматтарды білім алады осы компьютер инжиниринг мамандығын. Бәрекелді. Ал енді осы студенттерімізге келетін болсақ, әр ұлт өкілдері білім алады деп жатырсыздар. Осы біздің Маңғыстаудан түлеп ұшқан мектеп аяқтағаннан кейін Алматыға кеткісі келеді, Астанаға оқуға түскісі келеді. Ал осы біздің осы Маңғыстауымызға Есенов университетіне басқа қаладан келіп оқып жатқан студенттер бар ма? Басқа қаладан келіп жатқан студенттер өте көп. Жаңа алдында да айтқандай. Енді сөзіңізді бөлсек, тікелей эфирге қоңырау шалып жатқан қонақтарымыз бар. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Иә, тікелей эфирдесіз. Сұрағыңыз, тілегіңіз болса. Мен бүгінгі студенттер күні мен барша студенттерді құттықтайын деп едім. Сосын өзімнің курстастарымды құттықтағым келіп тұр. Көп рахмет. Біздің қонақтарымызға тілегіңіз бар ма? Иә, студенттер күні құтты болсын. Бұл өмірде қайталанбас сондай бір керемет шақтар. Мен ойлаймын, әрбір азамат, әрбір адам өзінің жаңағы студенттік шақтарын ұмытпайды. Ол ерекше уақыт, жаңа өмірге, жаңа үлкен өмірге қадам басатын сондай сәт болғандықтан бұл жаңағы керемет сәт деп ойлаймын. Сосын мына балаларға, мына келіп отырған студенттерге қарап таңғалып отырмыз. Өйткені оқу-оқып жүріп осындай жарыстарға қатысып өздерінің қазірден бастап мамандықтарына деген бір тәжірибе жинап жатыр да, соған риза болып отырмын. Сонымен қатар мана бір мектепке барып көрген, сол мектепте балалар ағылшын тілінде жақсы сөйлеп кәдімгідей еркін меңгеріп алған екен. Тіпті қазір білімді жастардың көбейіп бара жатқаны өте көңілге бәрекелді, қуаныш ұялатады. Көп рахмет. Олардың болашағы жарқын болсын деген тілекпен. Айтпақшы, мен өзім курстастарымды құттықтайын деп едім. Иә, құттықтап кетейік. 2010 жылы Есеновте оқыдық өзіміз FK 1001 студенттеріне.
алындырса әрем, курстастар қазір тыңда отырған болса, көр отырған бағдарлама көп отырған болса, есен forever деп айтқым келеді. Көп рахмет. Мінекей біздің көрермендеріміздің тілегі, сіздерге деген тілегін жолдап жатыр, өзінің курстастарына деген ақ тілегін арнап жатыр. Ал енді әңгімемізге қайта оралайық. Жалғастырсаңыз, жаңа қай жерден тоқтадық? Студенттер жайлы айтып жатырдық. Басқа қаладан келген біздің осы Есеновте оқитын студенттеріміз бар ма? Иә, басқа қаладан оқып жатқан студенттеріміз бар. Жаңағы мемлекеттік грантқа түскен студенттеріміз өте көп. Жаңағы стипендиялы жыл ақысы жыл сайын көтерілуде. Биыл өте көп гранттар бөлінді. Біздің жаңағы студентіміз жатақанымызда осы Қазақстан өнерінің басқа өнерінен келген студенттеріміз өте көп. Бәрекелді. Ал енді осы 2015 жылы Есенов университетіне келдіңіз. Сол кезде де біздің университетті аяқтаған түлектеріміз болды. Студенттеріміз. Ал сол кездегі 7-8 жыл бұрынғы түлектермен қазіргі студенттердің арасында айырмашылық қандай? Себебі заман талабына сай барлығы өзгеріп жатыр. Мінез құлық бар, адаммен араласуы бар жастардың. Сол жөнінде айта кетсек. Енді бұрынғы студенттер түлектермен салыстырсақ, осы қазіргі осы ұрпаққа жаңағы келетін сай студенттеріміз өте сондай білікті, жан-жақты, жаңағы білікті қабілеттері өте жоғары. Тек қана сабақта емес, қазіргі студенттеріміз жаңағы шығармашылық қабілеті өте жоғарыда. Соның барысында деп ойлаймын, студенттерімізбен бірге тек қана енді оқу емес, осындай қосымша жобаларға қатысып, және олимпиадаларға, конкурсқа қатысып, және де спортқа да, осындай фестивальдарға да қатысып отырамыз. Бәрекелді. Ал енді қосқаның келгені тек қана енді жаңағы жастарға да емес, студенттермен бірге, студенттердің ұсынысымен театр және музейлерге барамыз. Кураторлық сағаттар өткізілуде. Бұл кураторлық сағаттар біз көбінесе дискуссия арқылы ойын ретінде жаңа өткізіледі. Осындай қазіргі заманда студенттеріміз. Бәрекелді. Студенттерге барлық жағдай жасалып жатыр, яғни қазіргі таңда. Ал енді жаңа айттық, бүгін мереке, бүгін мерекелік көңілге студенттердің мерекесі. Сізде студент болдым дедіңіз. 20 жыл бұрын студент атанып, қазіргі таңда енді осы студенттерге білім нәрін сусындатып жүрсіз. Енді кезекте сол 20 жыл бұрынға қайта келсек, студент шақта бір есте қалған қызықты жағдай болды ма? Өзіңізде айта кетсек. Енді өзім студенттік кезімде айта кетсем, негізі мен өзім ақпараттық жүйелер мамандықтан оқығанда, бізде тобымызда тек қана жаңағы ұл балалар оқитын, сол ұл балалардың арасында өзім жаңғыз қыз бала боп оқыдым. Есімде қалғаным жаңағы әлпіштеп, еркелетіп, сол студенттің арасында оқымды жаңағы аяқтадыңыз. Яғни 4 жыл оқыдыңыз ғой. 5 жыл кілең ер жігіттердің арасында білім алдыңыз. Ал сол білімді алғаннан кейін осындай студенттерге білім беру қиын немесе оңай? Негізінде оқымды аяқтағаннан кейін біз бұрын Есеновте келместен бұрын мен өзім оқуымды аяқтағаннан кейін сол жерде өзімді Тынышбаев атындағы көлік академиясында жас маман боп өзімнің ақпараттық жүйелер кафедрасында ассистент боп жұмыс жасадым. Одан кейін жаңағы студенттерге сабақ беруге жайлап жаңағы дәріс беруге және лабораторлық практикалық жұмыстарды жүргіздім. Бәрекелді. Ал енді осы қазір біздің университетімізде студенттеріміз 4 жыл оқиды. Енді мектебін аяқтап келгеннен кейін жас іні қарындастарымыз 4 жылдың ішінде қандай болып шығады? Жалпы өз ойыңыз есейіп шыға ма, әлде айтарыңыз болса?
енді негізі біздің студенттеріміз мектептің қабырғасынан келгеннен кейін ылғи жаңағы студенттерге қарап тарындай болып келеді, таудай болып шығады. Ал енді осы біздің маңғыстаулық көрермендерімізге, өзіміздің әріптестерімізге, басқа да студенттерімізге, Есенов университетінің студенттеріне айтар тілегіңіз болса, мархабат. Енді айтайын дегенім, біздің Есенов университетімізде әрқашанда есік ашық, жыл сайын бізде жаңағы ашық есік жаңағы мереке өткізіледі. Бұнда біздің Есенов Юнион студенттерінің жастары өзі өткізілуде. Біздің Есенов университетінде қабылдау комиссия жұмыс жасауда. Біздің сайтымызда бүткіл ақпарат Есенов университетіміздің сайтымызда бар. Және де біздер жас ғалымдарға болашаққа осындай қолдау көрсеткенде әрқашанда дайынбыз. Бәрекелді. Ал енді студенттерді мерекесімен құттықтап өтейік. Өзіміздің 20 жыл бұрынғы группаластарыңызды, бірге оқыған достарыңызды құттықтап кетсеңіз де болады бүгінгі мерекемен. Баршаңызға рахмет, сіздерге осы бүгін сұхбаттарыңызға шақырғаныңызға. Әрине, бүткіл Қазақстан студенттерді мерекемен құттықтаймын. Осы жаңағы студенттік өмір ең қызықты өмір деп өмір ғой негізі. Осы студенттік өмір қызықты өткізуге және білікті маман алуға тілектеспін. Бәрекелді, көп рахмет. Сіздерге де үлкен рахметімізді айтамыз. Жұмыста табыс тілейміз. Студенттеріңіз көп болсын. Әрдайым мерекелік күндерде кездесе берейік. Ал енді құрметті телекөрермендер, біз әрмен қарата бейнебаянға назар аударайық.
Айымыз бүгін 17-ші қараша студенттер күні барша студенттерді тағда шын жүректен бүгінгі төл мерекелерімен құттықтаймыз. Ал енді тағда эфирімізге келген қонақтарымызбен таныс болайық. Қанатова Эльмира және де Асан ұлы Аманжан Есенов университетінің студенттері, мерекелеріңіз құтты болсын. Мерекелік көңіл күйіңіз қалай? Ал енді өзімізбен танысып өтейік. Осы университетте оқимыз, қандай мамандықта білім алып жатырмыз, қай курста оқисыз? Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Қанатова Эльмира. Мен ақпараттық жүйелер мамандығының 4-ші курс студентімін. Жалпы Есенов университетіне 2020 жылы түстім. Бұл мамандықта оқып жатқаныма өте қуаныштымын, себебі бұл жаңа ғасырдың мамандығы, өте қазіргі таңда актуалды мамандық. Керемет жұмыстар атқарып жатырмыз, жақсы оқып жатырмыз. Болашақта жақсы маман болып, жақсы жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Бәрекелді, ал енді өзіңізбен танысып өтейік, Аманжан. Қайырлы күн, менің есімім Асан ұлы Аманжан болады. Мен Есенов университетіндегі есептеуіш техника және бағдарлама қамтамасыз ету тобының 3-ші курс студентімін. Жалпы мен осы 2021 жылы осы оқу орнына түстім. Және де Эльмира айтып өткендегідей, осы болашақ мамандық болғандықтан осы мамандық таңдадым. Бәрекелді, ал енді осы мамандық таңдау жағына келсек, енді мамандық дейтін әр отбасыда ақылдасатын дүние кім болып қалыптасуына байланысты, сіздерде қалай болды? Өзіңіз таңдадыңыз ба, әлде достарыңызбен ақылдасып, немесе отбасы, әке анамызбен ақылдасып осы мамандыққа түстік пе? Менде мектепте оқып жүрген кезде, мен ең алдымен мұғалім болам деп есептегенмін өзім басында. Ал содан кейін осы IT жағында тақырыптары көп қызық болды. Ізденіп қарап жүріп, осы мамандық қызық болғаннан кейін өзіме ұнайтын компьютермен жұмыс жасаған. Сол кезде осы мамандықты таңдадым. Ата-анам ешқандай қарсылық көрсетпеді. Дайындалып осы мамандыққа түстім. Және қазіргі кезде мемлекеттік грантта оқып жатырмын. Отбасым қолдады. Керек мамандық екенін білді. Ешқандай қарсылық көрсетпеді. Яғни ата-анамыздың қолдауымен, жақындарымыздың қолдауымен осы мамандықты оқып жатырсыз. Бәрекелді. Ал енді Аманжан, сізде қалай болды? Осы мен мамандыққа түсем дегеннен бастап, мектеп қабырғасын аяқтағаннан кейін айтып өтейік. 14 жасында бастап қызық бастадым техникаларға. Әртүрлі көбінесе маған осы компьютерлерді жинаған, жөндеген ұнайтын болатын. Сондықтан осы мамандықтан таңдайын деп шештім, үйдегілермен кеңестім. Олар өздері ұнаған мамандығын таңда деді. Сол арқылы осы 2021 жылы оқуға түстім. Бәрекелді, ал енді қазір 3-ші және 4-ші курста оқып жатырмыз. 1-ші курсқа келгенде қалай болды? Яғни естеліктер көп қой. 1-ші курсқа келгенде ешкімді танымаймыз. Емтихан бар, сессиямыз бар тапсыратын. Бір қызықты жағдайлар болды ма? Айта кетейік. Алғаш түскен уақытымызда. Біз 2020 жылы оқуға түскенбіз. Бұл жылы бізде елімізде пандемия болды. Яғни бізде барлық оқуымыз онлайн түрде дистанционды болды. Бізде осы кезде қызықты болған сабақтарымызды барлығымыз бірге онлайн өтеміз. Онлайн жиналамыз, бір-біріміздің түрімізді даже көрмейтінбіз, камера ашпайтынбіз, ұялып бір-бірімізден. Қазір ол нәрселердің бәрін әзіл қылып айтып отырамыз, бір-бірімізге күліп. Сонымен қатар осы жиналған кезде де бір-бірімізбен сол ақылдасатын жерімізде сол бізде онлайн болатын. Сондай қызықты момент болды бізде 1-ші курста. Ал қазір кезде бәрі кетті, бәрі өз орнында. Яғни сол кезде университетке түскен шақта бір-біріңізді танымасаңыздар да телефон арқылы, енді группа бар ғой қазіргі таңда, WhatsApp-та кез келген группа болады, сол арқылы бір-бірімізді танып, бір жыл өткеннен кейін бір жақын адамдай араласып кетіп жатыр, иә? Бәрекелді. Ал енді сіздерде қандай қызықты жағдайлар болды? Алғаш универге түскен уақытта ешкімді танымайсыздар. Сессиямыз бар, жаңағы айтқанда емтихандар, навиктан құлау болады, сол жөнінде. Бірінші курстарда жүрген кезде бізде ол кезде карантин енді бітіп жатқан кез, онлайн болды, бірақ сабақтар
кейде офлайн баратынбыз. Бұл кезде түскенде кімнің кім екенін білмей, кабинеттерден адасып жүрдік. Басқа бірінші курс студенттер сияқты басқа. Сосын ол кезде универ арасындағы терминдерді түсінбейтін едік. Мысалы, рубежка, сессия, солар, сондай сияқты заттарды түсінбейтін едік. Сосын рубежка дегенді не екенін білмей, оған маңызды көңіл күй бермей, рөл бермей, жайбыраққа жүре беретін. Біз сол кезде рубежка жақындағанда уже асық. Бара-бара рубежканың не екенін түсіндіңіздер. Бәрекелді. Ал енді осы бір сұрақ болсын. Мектеп қабырғасында оқыдыңыздар, қазіргі таңда университетте білім алып жатсыздар. Осы мектеппен, мектеп шақ пен студенттік шақтың айырмашылығы бар ма? Қалай салыстыра аламыз? Әрине, мектеп пен универдің арасында айырмашылық өте үлкен. Себебі мектеп оқушысы ол өзінің белгілі дәрежесі болады, сол бой бағыт бойынша жүреді. Ал студенттерде оларда барлық жауапкершілік өздерінде, өздері үшін, өздерінің болашағы үшін жауапкершілік ала отырып жұмыстанады, ары қарай дамиды. Жалпы оқумен қатар жеке өмірді де, студенттік өмірде бірге алып жүреді. Жауапкершілік алу жағынан айырмашылық бар бір-бірінен. Яғни мектеп қабырғасында ұстаздарымыздан қорғатын едік шынына келгенде, ал енді қазір универге келгенде ұстаздарымызбен, кураторларымызбен жақсы араласып тұрамыз. Қарым-қатынас қалай? Өте жақсы. Енді мектеппен салыстырған жағдайда. Бұл жерде мектепте тек қана апайларымыз білім беріп бізге ұрсып тұрады ғой шынына келгенде, оқы, оқы, және оқы деп. Ал енді қазір студенттік шақта ұстаздарымызбен жаңа айтып кеткендей музейлерге барып тұрамыз, керемет кештер ұйымдастырып тұрамыз, сол жөнінде айта кетсек. Сол манағы айтып өткендегідей мектеп пен универдің арасында осы айырмашылық асып жер мен көктей. Мысалы біздер кураторларымыз, білмеймін енді жас абай болғандықтан ба, өзіміз жақын араласамыз, кураторларымызбен әзілдесіп тұрамыз, сол басқа да іс шараларға да барып тұрамыз. Ал енді студенттік өмір несімен қызық? Енді бірден мектеп аяқтап келгеннен кейін ересек адам болып бір қалыптасып қаламыз ба, әлде басқа да бір жолдары болады ма? Студенттік өмірдің қызықшылығы бұл группаластармен сол бірге уақыт өткізген, сабақтың кезіндегі көп нәрселер бір-бірінен ерекшеленеді, себебі бір-бірімізге көмектесіп әрдайым сабағымызды жабу үшін, мүмкін басқа да нәрселер үшін көмектесіп, бір-біріміз үшін тырысып жүру нәрселерін өзі осы студенттік өмірді қызықты етеді. Бір-бірімізге басқаша қараймыз. Бұрын танымайтын адамдар уже бірге жүріп, үнемі жақын болып кеткен біз, бір семья болып кеткен адамдар бар. Осындай сол қызықты өмір. Ал мектепте ол бұрыннан достарың, оларды тоже ұмытпайсың, бірақ студенттік тоже өмірде қызық шақтар өте көп. Иә, ал енді осы университетімізде жаңағы Өтебай Оралбай бауырымыз республикадан бірінші орынмен келіп жатыр, тағдашын жүректен құттықтаймыз. Ал енді бізде қандай жетістіктер бар? Жарыстарға қатысып тұрамыз ба? Өзіңізден бастасақ, Аманжан. Мен өзім жалпы Орлскевс Қазақстан чемпионаты, яғни өзіміздің мамандық бойынша осы жарыстар өтіп тұрады. Сол кезде мен 2021 жылы бірінші курс оқып жүргенде республикалық чемпионатқа қатыстым, Алматы қаласында өткен. Яғни алғаш курс универге түскен уақытта. Жеңіске жеттіңіз бе? Үздік маман категориясында іліндім. Топ деп айтады ғой, топ 5 сол студенттердің қатарына кірдім. Топ үш ары қарай уже Шанхайға кететін болған, мен үздік маман номинациясына іліндім. Сол арқылы осы басқа да жарыстарға қатысып бастадым. Осы сол жетістігімді Гүлназ апай манағы айтып кеткендей байқап, осы өзінің осындай стартап жасайтын тобына шақырды. Сол арқылы осы 2022 жылы SkillsUp хакатоны болды универімізде, университетімізде. Сол университетте өздері өзіміздің студенттер болып бір топ құрадық, сол қатыстық. Қатысқаннан кейін өзіміздің жобамызды, инновациялық жобамызды таныстырып, Алматы қаласында өткен Most IT Hub орталығында финалға жолдама алдық. Бәрекелді. Енді алдағы таңда бізде жарыстар бар ғой, яғни жоспарда. Сол жарыстарда мысалы біз басқа да студенттермен, жобалармен танысып, осы
Тәжірибе алмасамыз. Тәжірибе алмастық, иә. Сол жобалармен, ғылыми жобалармен, стартаптардың осы болашақта қоғамға келер пайдасымен ыңғайлылығын осы көріп, шабыттанып, университетке келгенде осы университет белсенділерімен бірігіп, осы бірінші, екінші курс студенттеріне дөңгелек үстел форматында ашық ойын тренинг өткіздік. Сол өзіміздің жинаған тәжірибемізбен бөлістік. Бәрекелді. Ал енді алдағы жарыстарыңызға да біздер сәттілік тілейміз. Енді Эльмира, сізде қандай жетістіктер бар? Осы универге түскеннен бастап олимпиадалар болып тұрады, жарыстар болып тұрады, конкурстар болып тұрады. Қатыстық па сондай жарыстарға? Мен қазіргі кезде университет қабырғасында 2 жылдан асты мен стартаппен айналысып жүргенімізге. Бізде команда бар. Командамызбен бірге көптеген жұмыстар атқардық осы 2 жылдың ішінде. Бірнеше проекттеріміз инвестицияға ие болды. Алматы қаласына және Қостанай университетінің студенттерімен Қостанай қаласына барып, 2 рет іс-шара өткізіп келген болатынбыз, семинарға қатыстық. Көптеген жетістіктерге жеттік. Басқа да Алматы қаласында жобаларға онлайн, офлайн форматтағы жобалардың барлығына қатыстық. Және жобамыз инвестицияға ие болғаннан кейін оны ары қарай жұмыс жасадық. Жарыстар өте көп болды, көптеген тәжірибелер алдық, командамызбен бірге көптеген жұмыстар атқардық, осы жобамызға жеке патент алдық осы іс барысында. Және сонымен қатар, қазіргі кезде көптеген тағы жұмыстар жасаудамыз осы стартап бойынша, мектептермен байланысып, көптеген эко-акция жүргізген болатынбыз біз жобамыздың аясында. Стартап жобамызда біз пластикті қайта өңдеп, оған екінші өмір сыйлау мақсатында эко-акциялар өткіздік. Оны қазіргі кезде мектептермен байланыс жасап, мектептерге өткізгелі жатырмыз. Және қаржыландыру ие болдық. Бұл біздің шамамен 5 миллион көлемінде болды. Жобамыз толық жүзеге асырылды. Инвестиция бұл университет арқылы берілді бізге. Университеттен студенттерге қолда өте көп. Біз осыған өте қуаныштымыз. Себебі біз қазіргі кезде өзіміздің жасарған жұмысымыздың результатын көрдік. Басқа да студенттерге, біздің командамызға бірінші, екінші курс студенттерін шақырып, үнемі жұмыс жасап, оларға да көрсетіп мүмкіндіктің бар екендігін осы тек алға қарай жұмыс жасау керектігін түсіндіріп, барлығымыз бір-бірімізге тәжірибе алмасып жұмыс жасап жатырмыз. Жарыстар өте көп қатысып жатқан. Біздің университет аясында бүкіл республика көлемінде жарыстар барлығына қатысып жүрміз. Бәрекелді. Алдағы жарыстарға да сіздерге де сәттілік тілейміз. Ал енді жаңа эфиріміздің басында да айтып кеттік. 1946 жылы 17 қараша күні алғаш студенттер күні белгіленіп, дәл осы уақытқа дейін жыл сайын тойланып келе жатыр. Тек қана Қазақстанда емес, бүкіл студенттер осы күні өз мерекелерін тойлайды. Жалпы осы студент деген сөздің мағынасын ашып айтып бере аламыз ба? Енді оқушы ол мектепте білім алады. Студент дегенімізге қалай жеткіземіз? Студент деген ол жеке өзі үшін жауапкершілік ала алатын, жеке тұлға, болашағын ойлайтын, әр нәрсеге бейжай қарамайтын, өзінің болашағы үшін тырмысып жұмыс жасайтын, әрдайым еңбектеніп, оқуды да, жұмысты да мысалы бірге алып жүре алатын, ата-анасын уайымдатпас үшін қанша аш жүрсе де мысалға достармен бірге көңіл көтеретін, жеке болашақ өмірдің бастамасы деп білем, студенттік өмірді, үлкен өмірге қадам басу. Барынша осы студенттік өмірді тиімді пайдаланған дұрыс, себебі уақыт қымбат, уақыт өтіп кетеді, сондықтан... Яғни кейін еске алып отыруға керемет естеліктер болған қалайды. Әрине. Ал енді осы тағыда мен толықтырып кетейін, жалпы мектеп қабырғасында ата-анамызға үміт артып сол кісілерге сеніп отырғаннан кейін студент болып келген кезде өзімізге барлық күш түседі, яғни еңбек етуіміз бар, білім алуымыз бар,
бұрынғыдай атанамыз күнделікті тек сермейді, сол себептен барлығы өзімізге байланысты. Ал енді Аманжан осы тұста, енді студент кім дегенге жеткізе аламыз ба? Студент деген жалпы ересек қоғамның арасында үлкен қадам. Яғни ересек өмірге үлкен қадамның бірі болып табылады. Болашақ мамансың, өйткені жұмыс арғарай жұмыс жасап бастайсың. Осы үлкен жауапкершілік, және де білімдерге тартылыс, тәжірибе жинау, және де өзіңді басқа да шыңдардан жан-жақты көрсету, иә, көрсетуге үлкен мүмкіндік болып табылады. Яғни осы студенттік өмірге келгеннен кейін адам болып қалыптасуымызға бірден бір септігі тиеді, яғни. Бәрекелді, жалпы осы жаңа айтып жаттыңыздар, жұмыс жасауымыз бар. Осы қазіргі таңда университет оқып жүрген студенттеріміз универден бөлек жұмыс жасайды. Яғни ақша табу керек болады, тек қана стипендияға қарап отырмайтын студенттеріміз бар ғой. Ол жөнде қалай айтып кете аласыздар? Дұрыс па, әлде бұрыс па? Екеуін бірдей алып жүруге болады ма студенттерімізге? Себебі оқуымыз бар, жұмысымыз бар, осындай іс-шараларымыз бар, қатысып тұратын жобаларымызға үлгере ала ма студенттер? Студенттер, жалпы қазіргі кездің студенттері өте белсенді, өте энергияға толы. Студенттер қазіргі кезде бәрін бірге алып жүре алады. Олар оқуды да, себебі көмектесетін қасында достары бар, группаластары бар, сабақ жағына болсын. Бірге алып жүру қазіргі кезде айталам, көп адамға оңай. Себебі оқу да керек, жұмыс та керек. Жұмыс жасау арқылы адам өз-өзін дамытады, басқа шақырларын көрсетеді, мысалы, өмірге деген көз қарасы қалыптасады. Сондықтан ол студенттер қазіргі кезде бәріне үлгереді. Ол дұрыс-дұрыс емес, нәрсе емес. Әркім өзінің ойы бар, дұрыс шешім өзі шығарады. Бірақ мен ой есептеймін, жұмыс жасап жүрген дұрыс, себебі өзінің мамандығы бойынша болсын, немесе басқа сала бойынша қасына өзінің достар табады, жаңадан орта қалыптастырады. Жаңа тың идеялар пайда болады, иә? Көп нәрсемен айналсаң, миың көп жасайды, и көп нәрсе ойлайсың, ол саған наоборот көмектеседі. Бәрекелді, көп рахмет. Енді осы университетте 3 жыл, 4 жыл болды оқып жатқанымызға, мерекелік іс-шаралар өтіп тұрады ма? Енді бүгін студенттер күні, университетімізде үлкен мерекелік шара өтіп жатыр. Тағы да қандай мерекелерді атап өтеміз? Бізде университетте іс-шаралар өткізіледі. Бүгін студенттер күні мереке өткізіліп жатыр университетімізде. Және басқа да іс-шаралар өткізіледі бізде. Тәуелсіздік күні, алғашқы президент күні, жаңа жыл, 8-ші наурыз, ұстаздар мерекесі әр жыл сайын міндетті түрде тойланады. Біздің студенттер өте белсенді. Бір-біріне іс-шара ұйымдастыру жағынан өте ұйымшыл, креативті идеялар айтып бір-бірімен сондай керемет іс-шаралар ұйымдастырылып тұрады. Барлығына қатысамыз, көңілді өтеді, бізге ұнайды. Студенттік өмірдің қызықты болуының бір бағыты осы университеттегі іс-шаралар деп есептеймін. Бәрекелді, ал енді осы 4 жыл университетте оқығанда, университет қабырғасынан шыққаннан кейін жалпы адам есейіп шыға ма? Әлде тек қана оқуына байланысты, немесе адамның өзінің ішкі жан дүниесіне байланысты ма? Аманжан, айта кетсеңіз. Әрине, адам есейіп шығады, студент есейіп шығады. Ол осы 4 жыл ішінде басқа да адамдармен араласады, мұғалімдермен араласып, олардың тіл табысып үйренеді. Сол сияқты өмірде, болашақ өмірде тәжірибе жинап, болашақ өмірге тәжірибе жинап, осы келісім сөз жүргізіп біледі. Сол сияқты көптеген өзіне керек пайдалы навык деді енді, сондай сияқты жинап қалыптастырады. Сол арқылы өзі жеке тұлға болып, адам болып өсіп шығады. Бәрекелді, толықтырып кетеміз бе? Иә, мектеп оқушысы мен студентті салыстырған кезде студенттің басқаша екендігі байқалады, себебі бұл жоғарғы оқу орны. Мұнда тек өз мамандығымызбен қана емес, басқа да салаларды меңгереміз. Біз бір-бірімізді психологиялық жағынан болсын танымаймыз. Адам тану тұрғысынан қалай сөйлесу керек, қандай обращение жасау керек адамдарға,
соның барлығы үйренеміз осында. Жалпы университет жоғарғы оқу орны бұл көп нәрсені қамтиды. Сол Аманжанға толымен қосыламын, айтқандары студенттің адам болуына сол жоғарғы оқу орнын беретін пайдасы өте көп. Бәрекелді, ал енді осы семинардан, сабақта, яғни емтиханнан, сессиядан құлаған кездер болады ғой студент болғаннан кейін. Соған құламау үшін тұрсатын уақыттарымызда болады, бірақ студенттің бір ең қызық сәті стипендия, жәрдемақы түскен уақыт болады, бір көңіл күйіміз көтеріліп, барлығын бір ұмытатын жағдайға да келеміз. Алғаш бірінші курста оқып жүрген кезде стипендия түскенде барлық группаластар, яғни достарымызбен жиналып, сол стипендиямызды, жәрдемақымызды, сол мақсат сол кезде сауы еді. Ал қазіргі таңда қалай? Енді 3-4 жыл уақыт өтті, әлінге дейін сондай ма? Әлде ешкім-ешкіммен араласпайды ма студенттері? Жоқ, қазіргі таңда ондай емес. Бізде бірінші курсыда барлығымызда болған, ең алғаш стипендия түскен кезде бір-бірімізге қуанып, кәдімгідей бір жерге отырайық деп жиналып, сол ұйымдастыратынбыз. Ал қазіргі кезде жиналып тұрамыз бірге, бірақ мәселе стипендияда емес. Ол стипендия қазіргі таңда өзіміздің қажеттіліктерімізге жұмсалуда. Біздің стипендиямыз осы қазіргі кезде біраз көбейді осы жылы. Сол нәрсе өте студенттерді қатты қуантады. Өзіміздің қажеттіліктерімізге жарайды. Ата-анамыздан ақша сұрамай, осы стипендияны керегімізге пайдаланып, алдын ала пландар құрып қоямыз, және де стипендия түскен күні бір күннің ішінде даже құртып тастауға болады стипендия. Көп рахмет. Ал енді жалпы біздің эфиріміздің де уақыты шектеулі, білесіздер. Аманжан, сөз кезегін сізге берейік. Алғыс айтатын, рахмет айтатын жандар болса, өзіміздің кураторымыз бар, осы университет қабырғасында ұстаздарымыз бар, бірге оқитын достарымыз, группаластарымыз бар, мерекелерімен құттықтап кетсек, мархабат. Ең алдымен мен ата-анама алғыс айтқым келеді, одан кейін мұғалімдерге, осы оқытушыларға, универ арасындағы кураторларға, кураторға, осы бірге оқып жүрген студенттер. Бірге оқып жүрген студенттерімізге, басқа да студенттерге студенттермен құттықтаймын. Осы жақсы маман иесі атанып шығуына тілекшісіз, иә, бәрекелді. Ал енді өзіңіз қорытындылап жеткізіп берсеңіз, барлық алғыс айтатын ұстаздарымызға, группаластарымызға болса. Иә, мен де алғыс айтамын, ата-анама алғыс айтамын, университеттің басшылығына осындай керемет студенттік өмір сыйлап жатқан, барша сабақ беріп жатқан оқытушыларымызға алғыс айтамын. Себебі олардың еңбегі өте зор, біз үшін, болашағымыз үшін тигізіп жатқан. Группаластарыма тек мерекесімен құттықтаймын барлығын, Есенов университетін және бүкіл Қазақстанның басқа да университетінің студенттерін мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Алдағы өмірлеріне тек сәттілік тілеймін, болашақта жақсы маман болып, жақсы өмір қалыптастырып, тек жоғарғы жетістіктерге жете берсін деп тілеймін. Тек студенттік өмірлерін қызықты әрі пайдалы қылып жұмсай берсін деген. Бәрекелді, көп рахмет. Ал енді сіздерге де үлкен рахметімізді білдіреміз. Арнайы осы біздің бағдарламаға келіп сұхбаттасқандарыңыз үшін сіздерге білімдеріңіз арта беріп, қызыл дипломды алып, жақсы маман иесі атанып шығуларыңызға тілекшіміз. Ал енді бүгін университетімізде үлкен шара болып, оған бара алмай қалдық деп мойымаңыздар. Себебі күллі Маңғыстау сіздерді осы тікелей эфирде құттықтап жатыр деп есептесеңіздер болады. Ал енді құрметті телекөрермендер, тағы да барша студенттерімізді, экранның ар жағындағы студенттеріміз болса, шын жүректен құттықтаймыз. Мереке құтты болсын. Осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше қош аман, сау болыңыздар.